Павлодарлықтар қоныс тойын тойлап жатыр. Әлеуметтік жалдамалы баспана жүйесі бойынша 35 отбасына жаңа пәтерлердің кілті табысталды. Бұл нұрлы жол бағдарламасы бойынша Павлодарда алғаш іске асырылған жоба. Құрылысты Бәйтерек холдингі қаржыландырды. Жыл соңына дейін Павлодарда 180 пәтерлік тағы бір көп қабатты үй пайдалануға беріледі. Онда да пәтер кезегінде тұрған әлеуметтік аз қамтылған отбасылар қоныстанатын болады. Срок аренды 20 лет. 20 жылға жалға берілді. Мен үшін өте тиімді болып отыр. 5 жылдан кейін бұл пәтерді сатып алу мүмкіндігі беріледі. Алдын ала төлемсіз. Қазір айына 31 мың теңге төлеп отырмын. Орташа еңбегі қалатын адамға нағыз қол жетімді баспана деген осы.